Баршаңызға сәлем! Каналыма қош келдіңіздер! Тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Мақал-мәтелдер жалғасы. Жақсы менен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа, жаман менен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа. Жазды күні жыланнан қорыққан қысты күні ала жіптен аттамас. Қу қасық ауыз жыртады, қу аяққа бата тұрмас. Суға кеткен тал қармар. Атың арық болса, бір шап, отының аз болса, бір жақ. Үре білмеген ит үйіне қонақ келтірер. Түйе қашып жүктен құтыла алмас. Кедей үйді бойдағы билейді, жаман үйді қонағы билейді. Бай болсаң, балпаң бол, жарлы болсаң, қалтаң бол. Сақтансаң, Құдай сақтар. Жемесе де май жақсы, бермесе де бай жақсы. Қайырсыз байдан қайнатқан су артық. Байдың малы қадірлі, жарлының жаны қадірлі. Жаман тонның биті әші, жаман кісінің тілі әші. Өтірікшінің шын сөзі зая кетер. Жақсылыққа жақсылық әр кісінің ісі дүр, жамандыққа жақсылық ер кісінің ісі дүр. Көңіл кірі айтса кетеді, көйлек кірі жуса кетеді. Дүмше молда ел бұзар. Ағайын әші, мал тұщы. Артқы айылдың басқанын иесі білмес, ат білер. Ағайынның азғанын жақыны білмес, жат білер. Бар болсаң, ағайының көре алмайды, жоқ болсаң, мә саған деп бере алмайды. Әр ханның тұсында бір сұрғытай. Хан қазық, би тоқпақ. Білсе барымта, білмесе сырымта. Тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ. Жаяудың жұлдызы болмас, қалың құлан жаусыз болмас. Қара таудай мал жиса да, кісі көзі тоймайды. Өзіңнен тумай ұл болмас. Ата көрген оқ жонар, шеше көрген тон пішер. Жер қадірін ел біледі, ел қадірін ер біледі. Көп қорқытады, терең батырады. Жас өседі, жарлы байиды. Жүк ауырын нар көтерер. Нар жолында жұп қалмас. Ат ердің қанаты. Алып анадан, ат биеден. Төр кімдікі болса, билік соныкі. Қатын алма, қайын ал. Итті тепкен ырысты тебеді. Иесін сыйлағанның итіне сүйек сал. Ауыл итінің құйрығы қайқы. Итті күшігім десең, аузыңды жалайды. Ит құтырса, иесін табады. Қара құс қайырғанмен бүркіт болмас. Бүркіт қартайса, тышқаншыл болады. Қыран құс қисық ұшып, түзу ілер. Құлан құдыққа құласа, құрбақа құлағында ойнайды. Тез қасында қисық ағаш жатпайды. Есіктен кіріп, төрге озба. Құдай дескен, құйрық бауыр жескен. Бір жылға қоян терісте шыдайды. Ел ағасыз, тон жағасыз болмайды. Көк етікті келмейді, көн етіктіге бармайды. Жұлық жалаған жарымайды. Назарларыңызға көп көп рахмет! Каналыма тіркеліп қойыңыздар.